Төтенше жағдайлар департаментінің баспасөз орталығында ормандарда және далалық алқаптарда өрт қауіпсіздігі мен жазғы уақытта шомылу ережелерін сақтауға арналған брифинг өтті. Іс-шараға Солтүстік Қазақстан облысы төтенше жағдайлар департаментінің басшылары мен журналистері қатысты. Азаматтық қорғаныс подполковнигі Денис Шуваевтың айтуы бойынша Солтүстік Қазақстан облысында өрттің алдын алуға байланысты әртүрлі шаралар өткізіледі. Сонымен қатар биыл мемлекеттік аумақта 2 өрт тіркелген. Олардың бірі Айыртау ауданындағы Орлиногорск ауыл шаруашылығында орын алды. В ходе проверок противопожарного состояния объектов, прилегающих к лесному фонду. Департаментте өртке қарсы тексеріс нәтижесінде бірнеше заң бұзушылықтар тіркелді. Жалпы Солтүстік Қазақстан облысы төтенше жағдайлар департаментінің өртке қарсы 49 объектісінде мониторинг өткізді. Оларға 15 орманды қорғау мекемелері, 18 сауықтыру орталықтары және 14 басқа да демалыс орындары жатады. Сонымен қатар мамандардың сөзінше облысымызда үстіміздегі жылы 16 ересек адам мен 5 бала суға кеткен төтеншеліктердің құтқаруымен 40 адамның өмірі сақталып қалған. Вот буквально у нас погода установилась. Ауа райының өзгерісіне байланысты бір күннің ішінде қалалық жағажайда 4 адамды құтқаруға тура келді. Барлығы жасөспірім балалар. Мамандар қала тұрғындарына тек арнайы орындарда ғана жүзуге болатын, сонымен бірге балаларды үлкендердің қарауынсыз суға жібермеулерін ескертеді. По Северо-Казахстанской области, еще раз повторю, на водоемах с начала года. Осы тұрғыда қала тұрғындарына мас күйінде суға түспеуге, қайықтардан, катерлерден суға секірмеуге, құрал жабдықтарсыз су түбіне кетпеуге кеңес береміз. Сондықтан су қоймаларындағы қауіпсіздік ережелерін сақтауға шақырамыз.